Келер жылдан бастап халық саны 2000-нан асқан қала, ауыл, кент, ауылдық округтердің өз бюджеті болады. Ал 2020 жылдан бастап барлық жерлерде мемлекеттік бюджеттің 4 теңге енгізеді. Бұл дегеніміз әрбір ауыл тұрғыны жергілікті бюджет қаржысының қандай жұмыстарға жұмсалатынына араласа алады. Қаражат демекші, осы уақытқа дейін әр ауылдың өз кірісі болған. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында құжатты таныстырған ұлттық экономика министрі осылай деді. Мүлік пен көлікке және жер салықтары мен коммуналдық төлемдер айыппұлдан түскен қаржы енді тек сол ауылдың керек жарағына пайдаланылады. Өзін өзі басқару бюджетін жергілікті мәслихат халықпен ақылдаса келе бекітеді. Ал оны атқару ауыл әкімінің аппаратына жүктеледі. Жұмыстың жүйелі іске асырылуын тұрғындар бақылайды. Әрине қазынаның әрбір тиыны қатаң қадағаланады. Жергілікті мәслихат пен үкіметтік органдар бақылау жүргізіп тұрады. Әкімдер болса қаражаттың қайда жұмсалғаны жөнінде есеп береді. Елімізде шамамен 2,5 мың ауылдық округ бар. Бұл ретте депутаттар онда кадр тапшы екендігін сөз етіп, мамандарды дайындықтан өткізу керектігін тілге тиек етті. Депутаттар жергілікті өзін-өзі басқару бюджетінің орындалуына жауапты мамандар тапшы деген мәселе көтерді. Бұл ретте тиісті шаралар қазір қолға алынды. Тренингтер жүргізіліп жатыр. Ауыл әкімдері қайта оқытылуда. Сондай-ақ депутаттардың ұсынысы бойынша жұмыс кезінде туындауы мүмкін сұрақтар бойынша анықтама қағаздарын дайындаймыз. Жоба келер жылы іске қосылады. Сондықтан дайындыққа бізде уақыт жеткілікті.